Атаулы әлеуметтік көмек бұдан былай шын мұқтаждарға ғана тағайындалады. Ал ұстаздар мәртебесін қорғайтын заң жобасы ертең, яғни 11 қаңтардан бастап күшіне енеді. Еңселі Елордадан Шымкентке жұмыс сапарымен келген парламент сенаты төрағасының орынбасары Бектас Бекназаров қалалық әкімдікте өткен жиында осылай деді. Басқосуда сенаторлар былтыр қабылданған 83 заңның жай-жапсарын түсіндірді. Шымкентке арнайы ат басын бұрған халық қалаулылары қалалық мәслихат депутаттары мен зиялы қауым өкілдерімен кездесу ұйымдастырды. Басқосу барысында президенттің халыққа арнаған жолдауында айқындаған мақсат міндеттер мен әлеуметтің әлеуетін көтеретін заң жобалары талқыланды. Жалпы өткен жылы жаңа 83 заң қабылданған. Конституциядағы ең маңызды құжаттың бірі халықтың тұрмыс сапасын арттыруға бағытталған атаулы әлеуметтік көмек турасында. Сенаторлар бұл заңның бастапқыда өте асығыс шешім болғанын да жасырмады. Өте асығыс түрде тез арада мына заңды қабылдау керек. Оның ар жағын түсініп отырсыздар ғой, неден басталды. 5 баласы бар. Әкесі де шешесі де осы 5 баласына жеткізем деп күні-түні жұмыс деп әр түрлі бар күшімен, бар жігерін салып жан-жақтан талпынып жұмысын істеп жүріп, олардың табыстары 21 мыңнан асып кететін болса, ондай жанұяға іштеңе тимейтін болады. Ал егер үйтіп-бүйтіп әйтеуір күнін көріп, бірде бар, бірде жоқ, бірде жұмыс істейді азаматы, бірде жұмыс істемейді, не алименттен қашады, басқа болады, өстіп жүріп есептеп келсе, 21 теңгеден төмен болатын болса, 5 балаға мысалы 105 мың теңгеге дейін біз мемлекет тарапынан көмек көрсетілді. Қаншалықты әділетті болды осы? Педагогтар мәртебесі жайындағы заң жобасы 11 қаңтардан бастап күшіне енеді. Енді заңға сәйкес ұстаздарға күш көрсетіп, қол көтергендер де жазаға тартылатын болады, деді Сенаттың вице-спикері Бектас Бекназаров. Ұстаз мәртебесін жоғарылатқан құжатта негізгі көтеріліп отырған мәселе, олар тек оқушыға білім мен тәрбие беру қажет. Біз үшін олар жарты құдай болатын. Қазір қоғам қалай қарайды педагогқа? Оның өзіне, педагогтың өзінің де мәртебесі кетті. Арзымаған жалақы, күндіз түні бітпейтін жазу, реформадан реформа, әр жаңа бір министр келген сайын түсініксіз, қайда апаратыны, қайда тоқтайтыны белгісіз. Осылардың барлықтары, соның кейін педагогтік дайындайтын оқу орындарындағы, сол жердегі оларды тәрбиелейтін, оларға беріліп жатқан білімнің сапасыздығы, осылардың барлығы. Басқа жерге оқуға түсемесең, бар, мұғалім болып істейсің дегендей, сондай сана қалыптастыруы бізді қоғамды біраз теріс шақалып кетті. Жиында вице-спикер 6 қаңтар күнгі Шымкенттегі жұмыспен қамту орталығында болған халық нөпірін сынға алды. Көпбалалы отбасылар жәрдемақы мен мемлекет тарапынан берілетін көмектен тыс қалмайды. Сондықтан құжат қабылдау тәртібін халыққа егжей-тегжейлі түсіндіру керек деп кесіп айтты Бектас Әбдіханұлы. 5 қаңтар күні теледидардан бірден Шымкент қаласын көрсетті. Сондағы ана орталықтар, еңбекпен қамту орталықтарында топырлаған халық бірінің үстіне бір шығып жатты. Біз қазір түсіндіріп жатырмыз. Соншалықты асығып, табан астында бір күн, екі күн емес, ол ай бойы қабылданады. Бір ай бойы құжаттар жинақталады. Оның барлығы тексеріледі, комиссия 7 күннің ішінде барып тексеріп, құжат түскеннен кейін ол осы қаңтар айынан бастап беріледі. Шымкенттегі жұмыспен қамту орталығындағы жағдай қазір бір ізге түскен. Ентірескен халық сабырға келіп, құжат өткізу тәртібі рет-ретімен жүріп жатыр. Түсініспеушіліктер болды. Негізі біз жаңа ережеге сәйкес алфавиттік ретте қабылдауымыз керек болатын. Дегенмен адамдардың көп келуіне байланысты, адамдардың, кейбір азаматтардың өтініштеріне байланысты біз оларды алфавиттік реттейміз, тікелей қабылдай беретін болды. Ал мал ұрлығы Қазақстан заңы бойынша енді ауыр қылмыс. Бұдан былай топтасып мал ұрлағандар 7 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Ал қалы мәжілісте сенаторлар қабылданған өзге де заңдар бойынша түсініктеме беріп, өзекті мәселелерді талқы таразысына салды. Гүлсанат Қалмұрзағызы, Талғат Елеубеков, Нұржан Ақжолов, жаңалықтар.